Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Абай облысы бойынша департаменті мен Шәкәрім атындағы университет арасында меморандумға қол қойылды. Оған сәйкес жас мемлекеттік қызметші мектебі құрылады. Болашағын мемлекеттік қызметпен байланыстырғысы келетін жастардың саны артып келеді. Жас мемлекеттік қызметшілерді даярлау мектебінде студенттерге мемлекеттік органдарда жұмыс істеу дағдыларын игеруге, көшбасшылық қасиеттер мен ұйымдастырушылық қабілеттерін дамытуға көмектеседі. Ал дәрістер мен тәжірибелік сабақтар мемлекеттік қызметшілердің жұмысын тереңірек білуге мүмкіндік береді. Яғни олардың қызметтер мен лауазымдық міндеттерін үйреніп, кейіннен олар лайықты мемлекет қызметшісі болуға мүмкіндік алады. Басты мақсат осы мемлекеттік секторға таланттар пулын іріктеу бойынша өзара іс-қимылдарды ұйымдастыру, кадрлық резервті қалыптастырудың негізгі мақсаты белсенді және талантты жастарды мемлекеттік қызметке тарту болып табылады. Осы ретте Шәкәрім университеті мемлекетке бәсекеге қабілетті жастарды даярлауда алтын көпір болмақ. В рамках функционирования меморандум болашақ жас мемлекеттік қызметшілерді даярлауға байланысты мәселелерді шешуге бағытталған. Жас мемлекеттік қызметші мектебінің жұмыс істеуі шеңберінде мемлекеттік басқару академиясы филиалының базасында білім алушылар бағдарламалары ұйымдастырылатын болады. Содан кейін біздің департаментпен бірлесіп, болашақ жас мемлекеттік қызметшілер жоғарғы оқу орны қабырғасында білім алып үлгеру үшін оларға өндірістік тәжірибелер ұйымдастырылатын болады. Іс-шараға 3-4 курс студенттері қатысты. Осы салаға өз қызығушылықтарын білдіріп, бір қатар сұрақтарына жауап алды. Өзіміз үшін өте көп ақпараттарды түртіп алдық. Жаңа жобалармен осы мемлекеттік қызметке орналасқанда, осы мектепті оқып сертификат алған кезде қандай артықшылықтарға ие болатынымызбен танысып өттік. Жалпы университет үшін студенттер үшін өте жақсы бастама, әрі маңызды ақпараттармен таныстырып өтті. Белсенді студенттерге арналған жақсы бір ақпараттар болды. Жақсы оқу орнын бітіргеннен кейін жұмыс істейтін, өзін өзі көрсететін және елімізге еңбегін сіңіретін жастардың жолын ашатын бір жақсы ақпараттармен бөлісті. Біздің ректорымыз айтып кеткендей, мемлекетке қызмет ету керек, қызмет ету білу керек. Кездесу соңында мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Абай облысы бойынша департаменті мен Шәкәрім атындағы университет арасында меморандумға қол қойылды. Мектептің негізгі қызметі жастарды мемлекеттік органдар жұмысына бағдарлау. Арал Малиханова, Талшын Шәкіртхан, Анатолий Чернов, Семей, телеарнасы.